Астанада қоғамдық көлік тапшы. Былтыр 400 автобус сатып алынғанымен жетіспеушілік сол 40%-дан түспет, деді бүгін қала әкімі. Былтыр кездесуде мен уәде бергем қалаға қосымша 300-400 автобус жаңа автобус келеді деп. Қосымша 400 автобус жаңа автобус келді. Сондықтан оларды қазір жұмыс істеп жатқан маршруттарға қосып отырмыз. Және осы жылы 15 қосымша жаңа маршрут ашылады деп жоспарлап отырмыз. Биыл тағы да 200 автобусты бірінші автопарк сатып алады. Және қосымша 100 автобус жекеменшік автопарктарға келеді. Сонымен жаңа 300 автобус келеді. Жалпы 1,5 миллион халқы бар қалада автобустардың саны 2000-нан асу керек деп санайды Жеңіс Қасымбек. Әкімдік автобусты тізгіндейтін жүргізушілерді де таппай отыр. Әкімнің айтуынша тіпті 500-600 мың теңге жалақыға білікті маман жоқ. 5 сағатқа созылған тұрғындармен есептік кездесуде шаһар басшысы жолақы құнына да тоқталды. Әзірге жолақы 90 теңге дегенмен алдағы уақытта 110 теңгеге көтеріледі деген сөздер де жиі айтылуда. Әкім бұл ретте баға бірден көтерілмейтіндігін, қоғамның пікірі ескерілетіндігін атап өтті. Ал жалпы бұл тариф осыдан 10 жыл бұрын бекітілген екен.